Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін біз сабағымызда екі түзудің қиылысатын көрсетейік, және олардың қиылысу нүктесінің координаталарын табайық. Екі түзу қиылысады деген сөз, екі түзуге де ортақ қандай да бір нүкте бар деген сөз. Демек, ол нүктені табу үшін біз x, y зеттерін теңестіруіміз керек. Демек, бірінші түзудің x, y зеттерін жазып алайық. X-і міне i-ға i, j-ға j, k-ға k, сәйкеске сәйкес жазамыз. Демек, минус 1 бар деген сөз бізде. Минус 1 плюс 2 лямбда. Яғни бағыттауыш вектордың әрбір координатасын біз лямбда параметріне көбейтіп отырамыз. Сонда минус 1 плюс 2 лямбда, y-гі минус 6 минус 3 лямбда, z-і 3 минус 4 лямбда. Дәл солай екінші түзудің x, y зеттерін жазып алайық. Минус 4 минус мю болады. Y-гі 6 плюс 3 мю болады. Z-і бізде 9 плюс 2 мю. 9. Енді x, y зеттер теңестіреміз. Минус 1 плюс 2 лямбда ол тен минус 4 минус мюға. Минус 6 минус 3 лямбда тен 6 плюс 3 мюға. 3 минус 4 лямбда тен болу керек 9 плюс 2 мюға. Енді біздер лямбда мен мюді бір жаққа шығарып алсақ болады. 2 лямбда плюс мю тен болу керек бізде минус 3-ге. Екіншісінде 3 лямбда плюс 3 мю тен болу керек минус 12-ге. Үшіншісінде 4 лямбда плюс 2 мю тен болу керек минус 6-ға. Бізде міне 3 теңдеуден тұратын 2 белгісізі бар теңдеулер жүйесі шықты. Біз 2 белгісізі табу үшін бізге 2 теңдеу жеткілікті. Демек, үшінші теңдеуге қойып міндетті түрде тексереміз. Қазір біздер 3 лямбда 3 мю 12 дегенде әрқайсысын 3-ке бөліп тастайық. Сол бізге оңай болайын деп тұрған сияқты. 3-ке бөліп тастасақ, онда не болады? Лямбда плюс мю тен минус 4 деген шығады. Үшіншісінде 2-ке бөліп тастақ болады екен. 2 лямбда плюс мю тен болу керек минус 3-ке. Енді мына жерде уже 1 мен 3 өзара тең болып кетті. Сондықтан толқы 1 мен 2-ні қарастырсақ жеткілікті екен бізге. 1 мен 2-ші теңдеу, бірінші теңдеу, екінші теңдеу. Осы екеуін азайтып жіберейік біздер. Біріншіден азайтайық екіншіні. 2 лямбда азайтам лямбда болады. Мю азайтам мю 0 болып кетеді. Минус 3 азайтамын минус 4. Яғни мөлшерде шатаспау керек. Если шатасам десеңіздер, былай жазып аламыз бірінші. Минус 3 азайтамын минус 4. Сонда лямбда тен 1 деген шығады. Лямбда 1-ге тең болса, кез келген біреуіне қоямыз. Біріншісіне, мысалы, екіншісіне қойсақ, лямбда 1-ге тең болса, демек біздерде қандай шығады? 1 қосылған мю тең болады минус 4-ке, сәйкесінше мю тең болу керек минус 5-ке деген шығады. Лямбда мен мюдің мәнін тауып алдық. Бірақ үшіншісіне қойып міндетті түрде тексерейік. Себебі біздің жағдайда ғана 1 мен 3 өзара бірдей болып кетті. Ал жалпы есептерде көп жағдайда бірдей болмайды. Сондықтан үшінші теңдеуге қойып теңдіктің орындалатынын тексеру маңызды, міндетті. 2 көбейтілген лямбда 1, қосамыз мю минус 5 тең болу керек бізде минус 3-ке. 2 азайтам 5, ол бізде минус 3 тең, минус 3, яғни теңдік орындалып тұр. Теңдік орындалса, демек жазамыз 2 түзу қиылысады. Егер теңдік орындалмай қалса, үшіншісіне қойған кезде, онда түзулер қиылыспайды деп жазамыз. Түсінікті ғой, Енді бізге табу керек, міне қиылысатынын көрсетіңіз деді. Демек, біз міне қиылысатынын көрсеттік. Міндетті тексеру. Қиылысу нүктесінің координатасы. Қиылысу нүктесінің координатасы деген мына x, y, z-ті мәні деген сөз. Лямбданы қойсақ та, мюді қойсақ та, біз бірдей мән аламыз. Сондықтан қайсысы ыңғайлы болады, соны қойайық. Сонда біздер жазамыз жауабы x тен болады минус 1 плюс 2 көбейтілген 1. Значит, 1. Y-гі минус 6 азайтам 3 көбейтілген 1. Минус 9. Z бізде не болады? 3 азайтамыз 4 көбейтілген 1. Значит, минус 1. Жазамыз жауапты 1, 9, минус 1. Түсінікті болар, есеп.
минус 5-ті қойсақ та, мына минуттың орнына минус 5-ті қойсақ та, дәл осы мәндерді аламыз. Бізге қайсысын қойған ыңғайлы? Есептеуге қайсысы ыңғайлы болады, соны қоямыз. Так, сабағымыз осы. Сабақты аяқтайық. Сау болыңыздар.